Оқ атылса қайтып ал, улы найза саптама. Жаралы кісі албырт. Атадан қалған ақ сауыт арамға әбден былғанды. Өнер қылды жақсылар, қасқырша елді жұлғанды. Жала жауып жалмайды, жазасыз қарап тұрғанды. Еліріп еріп көп ел жүр, білмейді Құдай ұрғанды. Түпсіз жауға санайды, түзу жолға бұрғанды. Ел жеген жуанды, сүйеген басшы оңбайды. Ақылдың шолғыншысы ой құмарлық. Азат ақыл ойланбай жай жатса, тозады. Өкініштің үлкені ойы тарлық. Шын шын бар, қате шын бар, ұлы шын бар. Кей адамнан ит ілгері, достықты ұмытпайды, адал қызмет етеді. Көңіліңе бір қылығы сыймаса, кейде 100 жылдық досың бір күнде жауыңа айналады. Ит иесін қаппайды. Шын дос, жақсылықты ұмытпаған дос. Отаршы елдер ағызар әскер қанын, алмақ болып аз елдің жермен малын. Тумақ өлмек тағдырдың шын қазасы, ортасы өмір, жоқтық қой екі басы. Сағымдай екі жолдың арасында, тіршілік деп аталар біраз жасы. Ақыл өлшеусіз жарық нұр. Жан тән қамын жеп тыныштық таппайды. Хан тоймайды. Екі жуан сыймайды жер жүзіне, 9 кедей сияды ала-шаға. Сөккенің болсын сүйгенің, достығың болсын күйгенің. Жүрегі таза адам қиянатқа бармайды. Чиновник ісін қылмаңыз, әділет жолын таңдаңыз. Қартайған соң балаға ата жақпас. Алдап айтқыш ақын көп. Пара алып, не қазынаның ақшасын жеп, адалымсып жүретін ұлықтар, кеңсешіл пысықайлар аз емес. Жазықсызды жамалып атақ алып, ақ жүрексініп жүретіндерден сақтасын. Анық бақ, кірсіз ақыл, мінсіз сөз, адал еңбек. Өзімшілдің іші тар, ойы шартық. Жарғанат күннің нұрын жек көреді. Жер жүзі жабылғанда ғылым жаққа, қазақ жүр құмарланып құр атаққа. Аз ойна, көп ойла. Қағазым жолдасым, қаламым сырласым. Ғылым кенің, ауырсаң емің. Байлық пен мансап мақтан арман емес. Абай ақыл дариясы. Адам үшін еңбек ет. Надандардың сөгуі айып емес. Барша адамзат бір бауыр. Мылтық билеп тұрғанда әділет болмайды. Өнерлі елдерден өнеге алмақ керек. Бұл ән бұрынғы әннен өзгерек. Жұқпайды екен айтқан сөз, ғылымы жоқ наданға. Саңырау мен наданға естіле ме құр айқай, емделмеген адамға ем бола ма құр ойбай. Ел құлағын көзін аш, оқу оқыт, ғылым жай. Рас сөзге егеспе. Бал қоймай-ақ май қойсақ, келген қонақ жемес пе? Мұнша неге құмармыз, түбі пайда емеске. Шалқи берме шамалап, шаруа кетті келмеске. Күміс тұрман тағынып, мен қалаймын деп еспе. Білу, нану, ұнату ақыл ісі. Ықтималдың есігі екеу. Біреу білген айланы, біреу білер. Қазаққа жоқ ақылмен ой бекітпек, нәпсі ұнаса болғаны бәрі бітпек. Тәуекел деп ат қойып ықтималға, байлауы жоқ нәрседен пайда күтпек. Арсыздық, арамдық, асығыстық пен айлакерлік шайтанның достары. Адамзат тұра алмайды әдетке ермей. Құмарсыз өмір қараң. Құмарың бір, ісің көп болсын. Мен де соққы жедім деп сұм дүниеден, көп жазып ем, оныма өкіндім мен. Ойласам, көрген бейнет, тартқан қайғы болыпты не біреуден, не өзімнен. Бейнет көрме, біреуге бейнет берме, дүние алдамшы өмір қу деп елірме. Қамдан, сақтан, қалғып бақ, бәле келсе, бәрін Құдай қалады дегенге ерме. Дұшпан мақтар елірте бермек үшін. Мін болмайды наданның қорлағаны. Өнері жоқ өсекші ел жамандар, өтірік пе рас па көрмей ішін. Кім айтса да алдымен ақылыңа сынатып ал. Тегіс тексер сөз көрсең сырмен сынын, түзетуге именбе, тапсаң мінін. Көрінгенге көз сүзбей күнін көріп, қазақ қашан ел болар, Құдайым-ай. Қор болар үйде отырып өскен адам, қиялап қиын жерде сол озады, көп жол көріп, басына іс түскен адам. Анық байлық, бойға біткен өнерің. Байлық жақсы екені елге мәлім, өзің істеп әдет қыл, келсе халің. Қолың білсе біреуге жалынбайсың, шыдамды бол, еріншек болма жаным. Арамнан жиған бос мақтан дәулет емес. Менің елден басқа қайғым жоқ. Билік айтсаң, түзу кес, адалын айт. Бұл елдің күн көргені өтірік ант, қазаққа алдау деген болды ғой салт. Тиянақ көрме жалғанды. Құр білген керек емес, білгенді іс қылған керек. Көңіл де өледі. Қайғылы көңіл қашанда қабағын ашпас салбырап. Егін сал, не сауда қыл, малыңды бақ, білім білген әр істе шебер болмақ. Қолөнерден пайда қыл, үйреніп ап, кетпес дәулет осы ғой, әмбеге хақ. Сенімсіз иман жоқ. Жалқаулық көрсе қызар, ашу мақтан, арамдық өтіріктен ерте сақтан. Күні бұрын жуытпа маңайыңа, есер есірік, ынжықтық солар жақтан. Күш, білім, шеберлік істеген істен танылады. Құдай бар, ұждан дұрыс, қиямет шын, еш діннің мақсаты жоқ мұнан асқан. Ешбір дін дұшпан бол демейді. Ұждан екі өмірдің азығы. Дін тазасын ой табар. Доссыз өмір, шоғы жоқ қара көмір. Тіл бұлбұл, сөз бұлақ. Бұзыққа қызықпа. Өткен бақ өкініш. Қиянат қылма адамға, таза еңбек істе заманға. Бақ келсе аспа, сор келсе саспа. Өткен күнді жоқтама. Әр іске ақыл сыншы. Жаратылыстың негізі қозғалыс. Рух таза ақыл. Мейірім, инсап, әділет, шыдам, шыншыл харекет, түп қазығы ақ ниет. Жүрегіңді нұрмен жу. Бұрынғы шын бар, бүгінгі шын бар, ертеңгі шын бар. Анық ғашық әулие. Атағы шыққан жақсыға ақылды байлап қылма құл. Дүниедегі қуаныш бір азғантай жұбаныш. Ғибрат алар артыңа із қалдырсаң, шын бақыт осы. Ел бастар жастар жай жатпауы керек. Қазақтың жайнар даласы, жетілер оқып баласы, шошытатын мені сол, олардың күндес таласы. Наданның көзі соқыр, көңілі көр. Мейірім, ынсап, әділет, адал еңбек, таза жүрек, тату дос, өміріңде өкіндірмес қасиеттер осылар.